Эфирде биринчи караганда телеарнасынын акпараттар кызмети студияда Кайрат Айдашев. Армысыздар, бүгүнкү жаңылыктардан көрөтүндөрүңүз. Жаңадан спорттук аяк кийим сатып аламын деп баса пәлеге калды. Караганды облусу акимнин орун басары Жанар Бекбанова Шет ауданына сапар менен барды. Футболдан Европа Лигасынын экинчи кезеңинде карагандылык Шахтер өз алаңында латвиялык Атлантасты 3-0 эсебимен талкандады. Жаңадан спорттук аяк кийим сатып аламын деп баса бәлеге калды. Карагандыда эре дүкөндөрдүн ичинде аяк кийимди өлчөмөк болгон Юлия Баранова табанына шиге киргизип алган көрүнөт. Карагандылык айел товарларга чиптарды бекитетин шегени сауда орталыгынын кызматкерлери касакана салганына сенинди. Шилденин 15-си күнү Юлия Баранова сапалы аяк кийим үчүн жаңа дүкөндөрдүн бирине бас суккан. Каладагы ири сауда орталыктан унаган спорттук аяк кийимди өлчөмүн деген ал табанына 2 сантиметрлик шиге киргизип алганын айтат. Алгачкыда шу чыгаруу оюнда болмаган айел шагым китапчасын сураган көрүнөт. Алайда сатуучу китапчасынын жогун айтып, маселени жылы жапкысы келген. Мен аяк кийимди сөреден өзүм алып, аны кие бастадым. Сол кезде аягыма өткір бір нәрсе тиді. Карасам шеге екен. Сосын дүкеншілерден шағым кітапшасын сұрап едім, олар дүкен жақында ашылғанын айтып, кітапша жоқ деді. Сауда орталығының тұрақты клиентінің сөзінше сатушылар алдына келіп кешірім сұраудың орнына Юлияның өзіне дікен депті. Тіпті жаппа шеккен 28 жастағы қарағандылыққа ұры деп кінә артқан айтуынша. Я не знаю, специально это или нет. Олар бір ретте болсын кешіріңіз деп айтқан жоқ. Не басшылығы, не дүкен қызметшілері келіп жағдайымды да сұраған емес. Керісінше, маған мүмкінсіз аяқ киімді ұрлап кеткіңіз келді деді. Бірақ менің ойымша, олар шегені әдейі салып берді. Ал басы даудамайға қалған спортмастер дүкеннің директоры мәселені түсіндіруге асықпайды да. Керісінше, сауда нүктенің басшылығы түсірілім тобымыздан қашып әлек. Бір человек, берите, пожалуйста. Так, уберите так, еще раз. Девушка, вы не имеете права, это не запомнили. Амалы қалмаған Юлия Баранова көмекке тұтынушылардың құқығын қорғау қоғамына жүгінді. Бұндай жағдаймен алғаш рет кездесіп отырған ондағылар сауда орталығының мамандары өз қызметтеріне немқұрайлы қарағанын айтады. Бұл жағдайда тауардың қауіпсіздігі мүлдем қарастырылмаған. Әр сатушы тауарды тексеру керек. Бұл олардың күнделікті жұмыстары. Сондықтан Юлия моральды шығын өтеуді талап ету керек, өйткені оның денсаулығына зиян келтірді. Сапалы аяқ киімде пәлеге жолыққан 28 жастағы Юлия жақында полиция бөліміне шағымданыпты. Қазір елдің моральды шығын өтеу туралы ісі қарастырылу үстінде. Шегені спорттық аяқ киімге қасақана салды деген әйелдің соңғы күндері орын алған оқиғадан кейін аталған дүкенге баруға ниеті де жоқ көрінеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласы құқықтық статистика мамандары жарты жылда атқарылған істерді талқылады. Брифингте мәлім болғандай, биылғы жарты жылдықта аталған органда 94 заң бұзушылық фактілері тіркеліп, оларға қатысты тиісті шаралар қолданылған. Толығырақ тілші бейне материалында. Жиынға қатысқан құзырлы мекеме өкілдері жарты жылдықта атқарылған істерге тоқталып, қылмыстардың жалпы санын келтірді. Мәселен, шаһарымызда прокурорлардың көмегімен 2010 жылы 526 қылмыстық іс тіркелсе, 2013 жылы 217, биыл 165 іс анықталып, арнайы шаралар қолданған. 2014 жылы 6 айдың қорытындысы бойынша біз мына облыс бойынша 25%-ға қылмыстың төмендегенін бақыладық. Өйткені Әбу Әли Саттар брифингте тек қылмыстық оқиғаларға ғана тоқталмай, кәсіпкерлерге жүргізілген орынсыз тексерулер жайлы тілге тиек етті. Ондай оқиғалардың бірі Нұра ауданында орын алып, полиция қызметкерлері кәсіпкерге әкімшілік іс қозғаған көрінеді. Ал прокуратура қызметкерлері бұл істі жоққа шығарып, дүкен иесін күнәсіз деп тапқан. Заңсыз тартқан азаматтарды жауапкершілікке тартып, но кәсіпкерлер үшін пен айналысқан азаматтың жаңағы әкімшілік жауапкершілігін қаулысын бұзып оның мүддесін осылай қорғадық. Бұл бір екі болған осы облыс бойынша деректер. Жалпы айтқанда елбасымыздың жарлығы қазір күшіне еніп орындалып жатыр. Ешқандай заң бұзушылық болып жатқан жоқ. Өңірімізде қылмыс азайғанымен жол апаттары көбейіп келеді. Мамандар осындай апаттардың белең алуы жүргізушілердің жылдамдықта асыруынан,
Сонымен бірге өңіріміздегі тасжолдардың тар болғанынан орын алып отырғанын айта кетті. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдрахманова, бірінші қараған телернасы. Аймағымызда ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығында әлеуметтік экономикалық дамудың негізгі көрсеткіштері қуантпай отыр. Жоспарға сай, жұмыстардың атқарылмай жатқанына облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков бүгіннен бастап тиісті шара қолданатынын жеткізді. Біраз басшылар сөгіс астында да қалды. Тақырыпты әкімдікте болып қайтқан тілші тарқатсын. Әлеуметтік экономикалық дамудың есебін тыңдауға облыс әкімінің орынбасарлары, қала мен аудандардың әкімдері, қалалық аудандық мәслихат хатшылары, облыстық басқармалар мен департаменттердің басшылары қатысты. Қарағанды облысында 2015 жылға дейін үдемелі индустриалдық-инновациялық даму жөніндегі мемлекеттік бағдарлама шеңберінде 33 жоба жүзеге асырылмақ. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бірнеше мекеме басшыларына осы уақытқа дейін жүзеге аспай қалған істерді жыл соңына дейін атқаруға уақыттың бар екендігін ескертті. Қарағанды облысында 2013-2015 жылдарға арналған тірек ауылдарды дамыту мемлекеттік бағдарламасы аясында жол инфрақұрылымын жаңғырту да қолға алынды. Ауыл шаруашылығы өндіріс көлемі 40 миллиард теңгені құрап, өткен жылмен салыстырғанда 8%-ға жоғарылаған. Жұмыспен қамту қызметі арқылы 13 мыңға жуық адам жұмыс орнын тапса, 4,5 мың азамат қоғамдық істерді атқаруға бағытталды. Людмила Башарина өткен жылмен салыстырғанда биылғы жылдың жетістігі көңіл көншітерлік екендігін тілге тиек етті. Биылғы жылдың өндіріс өнім көлемі артып 684 миллиард теңгені құрады. Индустрияландыру картасы бойынша 4 жоба іске асып, 435 жұмыс орнының ашылуына мүмкіндік берді. Аталмыш жобалардың жалпы құны 18 миллиард 960 миллион теңге. Құрылыс жұмыстарына 67 миллиард теңге жұмсалды. Өткен жылмен салыстырғанда біршама жоғары көрсеткіш көрсетілді. Жиын соңында аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқына жолдауына сәйкес жылдың бірінші жартыжылдығында атқарылған жұмыстарға терең талдау жасады. Жедел индустриалдық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының басқа да маңызды әлеуметтік экономикалық даму бағдарламаларының орындалу барысымен таныстырып, алда тұрған міндеттерге де тоқталды. Мақсат Бесінаев, Олжас Кабасов, Гаухар Абдрахманова, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный.
Ғалым биолог Еламан Шахановты еске алу құрметіне орай жалпы Ресей ғылыми зерттеу орталығының мамандары мен басшылары қаламызда болып қайтты. Академик ғылым докторының кандидаттарынан құрылған топ Теміртау қаласында орналасқан тұңғыш президент мұражайын тамашалап, кеншілер шаһарының тыныс тіршілігімен танысты. 1944 жылы Қарағанды облысы Жаңарқа ауданына қарасты Атасу ауылында дүниеге келген биология ғылымдарының докторы профессор Еламан Шаханов еске алу үшін қонақтар көршілес Ресей мемлекетінен келді. Ғалым ауыл шаруашылық дәнді-дақылдардың 12 түрін шығарған, сонымен қатар 110-нан астам ғылыми еңбектің авторы медальдармен марапатталған. Кіші ғылыми маманнан селекция бөлімінің меңгерушісі ғылыми орталығының басшысы лауазымына дейін көтерілген. Еламан Шаханұлының еңбегін бағалаушы әрі досы Ғалиолла Мейірман ғалымның атын өшірмеуді басты парыз санайды. Менің ең басты ойым осы конференцияда Еламанның ғылыми істері туралы көп айтылса деп ойлаймын. Біз олай болатын да шығар бүгін. Бірақ конференция көп азаматтар, шет елден келген азаматтар бірнеше елден қатысып отыр. Сол кезде мен үлкен баяндамам бар. Бір сағаттан кейін конференцияда айтамын. Я бүгін айтатыным Еламанның отбасына денсаулық тілеймін. Жақсы балалар өсіп келе жатыр, немерелер өсіп келе жатыр. Солар Еламан ісін жалғастырады деп ойлаймын. Теміртау қаласында ақ күміспен күптелген көгілдір күмбезді тұңғыш президент тарихи мәдени орталығы ел тәуелсіздігінің 20 жылдық мерекесі қарсаңында ашылған болатын. Ғалым ғылыми зерттеу орталығы қызметкерлерінің осы мұражайға ат басын тіреуі археолог ғалымдардың елбасының студенттік шағымен алғаш жұмыс жолы бастау алған өңірмен кеңінен танысуға мүмкіндік берді. Здесь огромные площади пас. Мұражай экспозициялары осы заманғы көркемдік және техникалық шешімдерді қолдана отырып рәсімделген. Сондай-ақ тұңғыш президент орталығында Назарбаевтың өз қолымен жазған өмірбаяны, оған берілген мінездеме, үлгерім табелі, тағы басқа жеке құжаттары бар. Сондай-ақ мемлекет басшыларына арналып жазылған кітаптар да мұражайдың көрнекті жеріне қойылған. Теміртау қаласындағы елбасы тарихы жайлы сыр шертетін мұражай экспозициялары көрме залының көркін келтіріп, өте жарасымды орналасқан. Қонақтарда қарағандылықтардың осыншама мәдени мұраға бай өлке екендігіне көз жеткізді. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қараған, телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жанар Бекбанова шет ауданына іссапармен барды. Әкім орынбасары аудан орталығы мен Қайрақта жұмыскер елді мекендеріндегі мектеп, балабақша, ауруханалардың жұмысымен танысты. Жанар Рүстемқызы еңбегінің арқасында күн көріп отырған ауыл халқының атап өтерлік жетістігі мен өзекті мәселесіне де көз жеткізді. Шенеуніктің іссапары Қайрақта ауылындағы мектептен басталды. Үш қабатты ғимарат 520 оқушыға арналған. Мектепте 107 оқушы оқиды. 31 педагог жұмыс істейді. Білім ошағының атауын алғашқы мектеп директоры Хасен Сәрінжіұлының атына ауыстыру жоспарлануда. Күрделі жөндеуге де республикалық қазынадан қаржы бөлінген. Құрылыс жұмыстары қазан айында аяқталмақ. Ал Қайрақта ауылының биыл 70 жылдық мерейтойы атап өтілмек. Содан 2004 жылы жұлсы, туғанына 100 жыл болған. Содан бұл кісінің осы мектепке атын береміз деген, бірақ ол кезде облыстан қолдау таппады. Документтерді жіберді дегіз. Енді қазір документтер даярланды. 47 жыл мектеп ашылғанда бұл кісі бірінші директор болған. Ол кезде ақша оқу 7 жылдық мектеп болған. Мектебіміз 1966 жылы салынған. Содан бері күрделі жөндеу көрмеген. Барлық кабинеттеріміз әйтеуір мұғалімдеріміздің қолымен, күш жігерімізбен. Ата аналар ауылда көптеп көмектеседі. Содан кейін жылда бітіріп кетіп жатқан түлектеріміз 20 жыл 15 жыл болғанда осылардың бәрі келіп бізге материалдық көмек көрсетіп тұрады. Жалпы мектебіміз 1966 жылы қолданысқа берілген. 520 балаға лайықталған үш қабатты мектеп үйі. Күрделі жөндеу жұмысын көрмеген, жылда ағымдағы жөндеу жұмыстарымен жасап келатырмыз. Кабинеттеріміздің барлығына мұғалімдердің күш жігерімен, ата-аналардың көп көмегімен, содан кейін мектеп бітіріп кетіп жатқан түлектеріміз 15 жыл 20 жыл болған түлектеріміз келіп материалдық көмек көрсетіп тұрады жылда. Билік өкілдері Қайрақтыдан соң жұмыскер ауылына ат басын тіреді. Мұнда келген қонақтар жергілікті халықтың өз қаржысына тұрғызып жатқан тарихи ескерткіштермен танысты. Орталық саябақта жазықсыз жала құрбандарының монументі өткен жылы қойылса, Ұлы Отан соғысына қатысушылардың ескерткіші мен мәңгілік алаудың құрылысы енді салынуда. Былтыр ғана жұмыскер ауылының 80 жылдығы атап өтіліп, кәсіпкер Мұрат Жадаевтың демеушілігімен 200 адамдық мешітке қолданысқа берілген екен. Алайда жұмыскердегі мектеп, автокөлік жолдары сын көтермейтіндей жағдайда болып шықты. Жанар Рүстемқызы ауыл халқының ынтымақты істеріне ризашылығын білдірді. Халық өз ақшасын жинап өз күштерімен мынаның бәрін. Мына жанды ұрпақтар жасап жатыр. Жанды ұрпақтар жинап ұрпақтар. Иә, өздері жинап. Бюджеттен ақша беріп отырған жоқ. Ол ана бюджетсіз ақша. Өз күшімізбен. Кішкентай болса да бұл есте қалады.
Әкімшілік қызметкерлері одан кейін аудан орталығындағы әлеуметтік нысандарды аралады. Аудандық ауруханаға бас сұққан шенеуніктер медициналық орталықта мамандар жетіспейтіндігіне және бала өлімінің жиілігіне назар аударды. Ал спорт кешенінің төбесінен су ағып тұрғандықтан жергілікті әкімшілік тарапынан көмек көрсетілмек. Сонымен қатар балабақшаға кезекте 200-дей бала тұрғандықтан 50 балаға арналған Нұрдәулет балабақшасын жергілікті әкімшіліктің көмегімен кеңейту қолға алынуда. Бұл балабақша 2012 жылы берілген, тапсырылған, 50 балаға арналған. Енді бүгінде енді жаңағы зданиясы үлкен, бірақ бала аз болғандықтан қазір аудан әкімі тарапынан және біз тарапымыздан сеспен жұмыс жүргізіп отырмыз, тағы бір екі группа қосуға. Облыс әкімінің орынбасары Жанар Бекпанова ауруханаға жас мамандар тартуды және перзентханадағы бала өлімін азайтуды жолға қою керектігін атап өтті және тиісті нысандарға құрылыс жұмыстарын сапалы жүргізу қажеттігіне тоқталды. Жаңабек Наров, Гаухар Әбдірахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды облыстық әкімдігі жергілікті қамтуды дамытудың ұлттық агенттігімен бірлесе отырып, Тау-кен кешені және мұнай-газ секторының ірі компаниясы айналасында өндірістерді құру мәселелері бойынша мәжіліс өткізді. Алқалы жиында өңірдің жер қойнауын пайдаланушы мекемелер, жүйе құраушы кәсіпорындар мен тауар өндірушілер қатысты. 2013 жылы Қазақмыс, Арселор, Қазцент сияқты жүйе құраушы кәсіпорындармен тәжірибе ретінде жұмыс басталған болатын. Олардың тауарлары 982 миллиард теңге қаржыға сатып алынған. Оның ішінде отандық тауар өндірушілердің өнімі 552 миллиард теңгені құрап отыр, ал импорт 430 миллиард теңге көлеміне дейін жетті. Жергілікті қамтуды дамытудың ұлттық агенттігі басқарушы директорының айтуынша, жоғарыда аталған бастаулар алдағы уақытта ірі өндірістердің қажеттілігін қамтамасыз етеді. Мұндай бір-бірімен байланысқан кәсіпорындарды құру импортты қысқартуға және отандық өнімдердің сұранысын арттыруға мүмкіндік береді. Елбасының өндірісті дамыту мақсатын қолға алып отырған қауым мемлекет экономикасын дамуға әрі өндірістердің бірігуі зор үлес қоспақ дейді. Мына жиынның барысы елбасының алға қойып отырған мақсатымен жүзеге асып жатыр. Қазір екінші бесжылдықта бет алып отырмыз. Ең басты мақсатымыз жаңа өндірістің жобасын құрап, оларды 300-іне қосу. Олай болса, келесі бесжылдықта көздегенімізге жетеміз деген ойдамыз. Жиын соңында өндірістерді әрі қарай дамыту жөнінде облыстық әкімдікпен үш ірі кәсіпорын арасында меморандумға қол қойылды. Айман Сағатай, Сергей Высокосов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабар соңында спорт жаңалықтары. Футболдан Еуропа лигасының екінші кезеңінде қарағандылық Шахтер өз алаңында латвиялық Атлантасты қабылдап, 3-0 есебімен жеңіске жетті. Енді жерлестеріміз кәр құрлықтағы жорығын әрі қарай жалғастырып, Хорватия елінің өкілі Хайдук командасымен бақ сынаспақ. Бұл кездесу қос қарсылас арасындағы екінші ойын болатын. Бірінші жарыста қос ұжым 0-0 есебімен тең түсіп, ойын тағдыры Кеншілер қаласында өтетін айқаста белгілі болмақ. Қонақтарға тең ойнаса да келесі айналымға шығуға болушы еді. Ал шахтерліктер үшін тек 3 ұпай керек болды. Сол үшін де Виктор Кумыковтың шәкірттері бірінші минуттан бастап шабуылға кірісті. Команда капитаны Андрей Финонченко 3 гол соғатын мүмкіндігі болғанымен атақты шабуылшы оңтайлы сәттерді пайдалана алмады. Қос қарсылас бірінші таймда бір-бірінің осал тұсын таба алмай тең тарқасты. Екінші кезең басталысымен шахтерліктер айып добын орындап, алаңдағы қарбалас тоңтайды пайдаланған Михре Тапшагиш бірінші голдың авторы атанды. Тапшагиштің голынан кейін ойынның үздік футболшыларының бірі Қазақстан ұлттық құрамасының мүшесі Ұлан Қонысбаев гол соғып, команда мерейін үстем қылды. Біріншіден шахтерді жеңісімен құттықтаймын. Жеңіске олардың еңбегі сіңді. Ойынға тоқталсам, бірінші тайм жақсы өтті. Біздікілер шахтерліктерді шабуылдаушы футбол ойнауға тырысты. Атлантас қарымта шабуылға иек артты, біз ойынды 7 минуттың ішінде ұтылдық. Екінші таймда Латвиядан келген команданың ойыны жүрмей қорғанысы шашырап, қарағандылықтардан оңбай ұтылды. Бұл кездесуге команда капитаны Андрей Финонченко алмастырған шабуылшы Роман Муртазаев қорытынды қойып, биылғы додадағы бірінші голын соқты. Хочу сказать, что первый тайм у нас не получился. Айтқым келетіні, бірінші таймда біздің ойын жүрмеді. Жаман бірінші кезеңнен ойыншылар есін жиып, бар күшін салды. Екінші кезең жақсы өтті. Жиналып ойында жеңіске жеттік.
Европа лигасындағы Шахтердің ендігі қарсыласы Хорватиялық Хайдук командасы. Олар Данлау ұжымын жерге қаратып, 31-ші шілдеде Шахтер стадионында күштерін сынамақ. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелердің реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42 06 49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.